Ұлттық бюро жемқорлық жасат деген күдікпен ұсталды деп мәлімдеген Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнзоров еңбек демалысына шықты. Шенеунікті ұлттық бюро қызметкерлері қыркүйек айының соңында ұстап, бірақ бұл ақпаратты ұзақ ойланып растаған еді. Ал Алматы облысының әкімдігі Мәнзоров демалысқа кетті дейді. Алматы облысы әкімінің орынбасары Бағдат Мәнзоров қазан айының 14-нен 1 қарашаға дейін ақысыз еңбек демалысына шықты. Бұған дейін бұл кісі денсаулығына байланысты больницада болды. Ақысыз еңбек демалысына кету туралы арызды өз қолымен жазды, бірақ көмекшісі әкеп берді.